Короче айтқанда, көреміз. Так, 12 удача, достар, 12 удача. Мына жаққа бір брейнрот. Айбой, достар, жаңадан брейнрот шықты, еще секрет. Айбой, достар, қараңдар, қараңдар, бізде деген Лос Мобили шықты. Ема, достар, қараңдар, достар, мына жаңадан шыққан брейнрот, секрет еще. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар? Сіздермен бірге бұл мен, мистер Жас, достар. Иә, достар, бізде қазір украдите брейнроттан обновление болайын деп жатыр, достар. Сіздер видео осылай жатып, арнаға тіркеліп, видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ё-моё, бұл обновлениеге мен зорға қатысып жатырмын, достар. Короче, бұл обновление кішкене кішкене түсіндіріп кетейін. Бұл деген Индонезия обновлениесі. Ойлаңыздаршы, достар, Индонезия обновлениесі. Так, басамыз, жауамыз. Ема, мына картаны қараңдар сендер. Айбай, бізде, короче, көптеген жаңадан брейнроттар қосылған. И біз судамыз ба, достар? Қараңдаршы, ема, бізді су басып кеткен, достар, қараңдаршы, ё-моё. Так, бізде жаңадан брейнрот шыққан. Так, мынаны сатып жібереміз, достар. Ема, жаңадан брейнрот, жаңадан брейнрот шыққан, қараңдар. Айбай, ана заттағы емес пе да мынау? Ема, мына қараңдар. Ей, мынау не істеп кетті? А, тек бірі, бірақ брейнрот екен ғой да. Так, бамба бамбу санхур дейді. Ема, сахурдың жаңа түрі екен мынау, қараңдар. Біздің индекске кіріп қарайық, достар. Индексте бізде қандай заттар бар екен? Так, бізде, так, бізде, короче айтқанда, жаңадан ОГК брейнрот қосылыпты. Ол шыға ма екен, білмеймін енді. Че-то шықса, жақсы болар еді, ё-моё. Так, мінекей, так, мысық, мысық ОГК ма сондай анау деген, ё-моё. Так, кәдімгідей жестко брейнроттардың бірі, достар. Мәссаған, бір прям жестко болайын деп тұр мына ивент деген бар ғой өмірімдегі. Так, мына жақта брейнроттарды сатып жіберейінші мен деген, ё-моё. А так деген, так, Индонезия ивент алдында болады деп жатыр еді, че-то бүгін болды енді деген. Так, мына мыстан кемпірге бізге деген салмай қояйықшы, вообще салмай қояйықшы, жыным келіп кетті алдында, алдыңғы кейін, короче, алдыңғыдан кейін. Так, панчат пих бидан гейм дейді. Так, бізде бірдеңе деп жатыр Сәмби. Мен өзім екен ғой Сәмби, ё-моё, достар, өзім екен ғой мен Сәмби деген. Так, бүгін бізде 12-де біздің, короче, укради брейнротқа ұқсас өсімдіктер ивенті болады. Мен жаңа ғана соның видеосын түсіріп, сіздерге салып жіберген болатынмын. Ол өте қызықты видео болды. Мінекей, мына жақта сілтемеге өтіп көрсеңіздер болады. Смело көріп, қолдау беріп кетсеңіздер, күшті болады. Так, бізде ранг ринг буст дейді. Короче, 1% түсу шансы бар дейді. И сосын, короче, бізге ОГК шығарамын деп жатыр еді ғой. Мына қараңдаршы, карта өте өте әдемі бізде, мәссаған. Короче, маған бастысы карта ұнады. Және де мына қараңдар, жогло, жогло, жогло деп тұр мына жақта деген. Так, бізден басқа, по идее, ешкім кіре алмайды деген ойдамын. Мынау қалай сонда? Мына картаны түсінбедім мен дұрысы бар ғой. Себебі мынау не зат? Мына жақта ОГК дейді. А, жаңадан ОГК ны айтып жатыр бізге деген, ё-моё. ОГ, ОГГ, короче айтқанда. Так, жаңадан ОГГ ны қосқан сияқты бар ғой мына жаққа. Көрейік, ал, көрейік, көрейік, көрейік. Мына жақта мынадан кейін тұратын еді ғой. Так, карамада мынау мышық па? Короче, мышыққа ұқсаған бірдеңе анау, мысық па, короче, соған ұқсайды, достар, біздің, қараңдаршы, ё. Так, барлығыңа мен спам жасауым мүмкін дейді. Барлығыңа ОГГ брейнротта спам жасауым мүмкін дейді. Ема, оны кәдімгі сіздерге бермеймін ба да? 4 икс удача қосса, бізде Семи деген, ё-моё, достар, қараңыздаршы. Так, Индонезияның картасы кетіп қалды ғой, ё-моё, имениян қалып қойды ғой да. Так, 4 икс удача қосты, 4 икс. Достар, қараңдар, бізде че за, че за, че за карта? Бізде мысықтың обновлениесі болып жатыр, кәдімгі мысықтың. Так, бұл ОГГ ғой, білесіңдер ма? Қараңдаршы, жарғанат қой мынау да. Мысық жарғанатқа айналып кеткен ба? Ё-моё, достар, ойбай, достар, қараңдаршы. Так, мына жаққа тығылып қалсам болады екен да, тығылыспақ істегенде. Опа, оп, оп. Так, тұрыңдар, жабығымызды алып тастайық. Ема, мынаған тығылып қалсам болады екен, прикиньте. Қараңдар, оп, міне, қараңдар, тығылып қалса болады екен. Так, бейсеклитер ана, короче айтқанда, ё, есіме түсіріп жіберді, жақсы болды. Бізде андай вампир түрі, ведьма түрі шыққан ғой. Короче, басына мынандай қалпақ киіп алады, как көрсетемін сіздерге. Міне, дәл осындай мысық кемпір киіп алған ғой. Міне, мынандай қалпақ, дәл сондай қалпақ киіп алған чикилитира шыққан екен бұл обновлениеде, кәдімгі күшті скинмен. И соны қазір бізге шығаруы мүмкін, достар, ойлаңдаршы, бичиклитира вампир түрі. Так, біздің базамызда пока что нормальный заттар бар деп айта алмаймын. Так, керек емес брейнроттарды сата берейік. мына жақта Кататино Тако деген секілді. Так, бізде қараңдар, бамбу бамбу сахур бар бізде. Там мына жақта деген ОГГ брейнрот шықса, жақсы болар еді деген ойдамын, короче. Так, мына жақта Лос Типитакосымызды жіберейік, там ол қатты керек емес дегендей бізге. Так, ана жақта брейнроттар шығып жатыр пока что деген. Ана мысық шықса, жақсы болар еді. Ё-моё, жаңадан шыққан брейнрот қой енді, не дегенмен. Так, зомби сатамыз, мына зомби тралалар тралаланы сатып жібереміз. Так, не істеп жатыр екен ана жақта, не болып жатыр? Че-то пока что ештеңе жоқ, достар. Енді басталды ғой енді, ивент деген енді басталып жатыр бізде деген. Так, смело лайктарыңды қойып, подписканы қойып тастаңдар, достар, сіздерге сенемін. Короче айтқанда, смело бұл видеоға смело аямай лайктарыңызды басып кетіңіздер. Так, бізде деген, прикиньте, ана қараңдаршы, 9 миллион секундына беретін, яғни айтқанда, так, неше миллион, 99 миллион секундта беретін брейнрот бар бізде деген, Лас Спагетто Сатурнитас деген. Так, бізде әртүрлі, әртүрлі, әртүрлі мутациялар кетіп жатыр, достар, ойлаңдаршы. Так, қараңдар, неше мутацияның өзі: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, достар. Ой, кепи баки баки, ема, достар, мынаны қараңдар, жаңадан брейнрот мынау, тоже жаңадан брейнрот, достар, мысық қой да мынау. Ема, ананың бәрін аламын бар ғой, қазір деген керек болып қалуы мүмкін бар ғой. Так, Хэллоуин брейнроттар шығады екен бұйырса. Ё-моё, мұны қараңдаршы, достар, бір не зат мынау, печенье ма? Печенье, сосын қолына шай түсіп алған. И мынау мысық па, бірдеңе ғой да. Ё, достар, көрдіңдер ғой, прикол ғой мынау деген түр деген, ё-моё. Так, ана жаққа барамыз қайтадан деген, бір жестко брейнротты күтеміз, достар, өздеріңіз білетіндей. Споки база дейді. Так, біреудің базасын шығарайын деп жатыр бізге, споки база деді. Так, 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 Коко Фанто Элефанто шықты. Мына жақта біреудің базасы шығатын секілді. Мына жақта бар ғой, бір әдемі база шықса, жақсы болар еді. Андай таңдау берсе де бізге деген, әртүрлі strawberry, elephant, хотс болып, типа сондай таңдаулар беретін база шықса, типа барлығы бар да ОГГ ның, сондай база шықса, не істейтін едіңдер, достар? Қандай брейнротты алатын едіңдер? Кәдімгі күшті брейнрот, қандай брейнротты алғыларың келеді, короче айтқанда? Так, біздің база пока что төрт бес орын бос, өздеріңіз білетіндей. Че-то бізде админ блокстар шықпай жатыр ғой да, осы админ блокстар жоқ че-то деген. Так, new luck multi дейді. Мен сендер, короче, жаңадан шыққан. Так, ұйқыға кетеді қазір деген, бізді деген ұйқыға кетіретін секілді, сон деп шықты ғой, короче айтқанда. Так, пока что бізде деген секретный брейнрот шыққан жоқ, секретный брейнрот шығарады деп үміттенеміз, короче айтқанда. Көреміз. Так, 12 удача, достар, 12 удача. Ё, 12 удача қосты Сэмми, достар. Мынау укради брейнроттың тарихында болмаған ғой. Так, бізге деген енді прям жестко брейнроттар шығару керек. Мен сенімдімін, что мына жақта прям жестко брейнроттар шығаратынына. Так, ё-моё, достар, айбай, достар, достар, мына жақта деген енді жестко брейнрот шығару керек қой бізде деген. Әлі 4 минут бар біздің 12 удачамыздың, достар. 8 икс удачаға баратын еді ғой кәдімгі удачалар. Так, бізде 10 икс исполнять 5 минус исполнять already since I did. Так, бізге 10 икс удача қосқанын айтты және де спам бірдеңелер спам етемін дейді қазір прям жестко. Достар, мынау деген енді сұмдық, бізді су басып жатыр. Ой, су басып енді айтып жатыр, ё, кетіп қалды ғой. Так, енді не істейік енді? Бізге деген че-то жестко бірдеңелер шығару керек негізі бар ғой. Так, мына сыйлықтарды көрдіңдер ма? Че-то мына сыйлықтарға жете ала ма? Менің бойым жете алатын сияқты ғой. Так, көрейікші қайсы. Мынау алынып тұр ғой бізде деген, сумкамызда ғой да. Иә, достар, қараңдар, сумкамызда бар. Так, мынаған жете аламыз ба? Ана ағашқа өрмелей аламыз ба енді? Қараңдар, прикиньте, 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 достар, мыналарды аша аламыз біз. Ей, ё, жаңа қандай бір достар, қараңдаршы. Так, міне, парақ матияның қыз түрі ғой мынау да. Ема, достар, парақ матияның қыз түрін бірінші рет көріп тұрмын мен өмірімде. Айбай, Вообще көрмеген брейнроттар шығып жатыр, достар, бізде деген. Так, индексте қашып қарайық, бізде уже деген алдындағысынан 2 есе өсіп кеткен шығар да. Біз ұйқыға кеттік әдеттегідей. Так, бізде дискотека болатын секілді қазір. 2 минут 43 секунд қалыпты бізде деген. Так, I miss this дейді. Так, мен сағындым, типа айтып жатыр, мен сағындым бұны деп. Так, енді чё-то не зат сағынған екен Сэмми деген. Бірдеңе шығаратын сияқты ғой да. Так, крафт дейді, мыналарды алып алдық енді. Қатты керек емес заттар да, әшейін жасап қойған. Так, мына жақтан начать раунд дегенді ашып көрейікші қайсысы. Так, быстрый запуск деген басып қоямыз ба? Жоқ, 275 мың түсті, прикиньте бізде. Мына бізде қайтадан су алып жатыр, мынау су ма өзі, достар, давайте компьютерға жазып кетейік. Мына жаққа бір бір айбой, достар, жаңадан брейнрот шықты, еще секрет. Ем, алып алайық, алып алайық, алып алайық. А, кстати, мыналар кішкене деген мутацияға ұшырасың, бұл брейнрот деген мутацияға ұшыраса негізі бас жасайды, көрдіңдер ғой. Мутацияға ұшырау керек қой да. Ема, мынау чё за брейнрот? Мынау қайық па өзі? Мынау қайық па, жігіттер? Айтыңдаршы, мынау қайық па өзі? Не зат мынау? О, мой, чё там? Секрет брейнрот шықпай жатыр деп жаңа жалып тастап едік, Сэммиге шығарды, кәдімгідей күштетіп. Ё-моё, мынау прям жестко екен да. Алып алайық, давайте кеттік, алып алайық. Бір-бір. Бұл брейнротты алып алдық, енді мен кәдімгі күшті бір брейнрот екен. Кәдімгідей Lucky Blocks, Los Lucky Blocks, достар, прикиньте, Los Lucky Blocks'ты шығарған екен. Так, алып алайық, алып алайық. Ол деген қазір деген бізде күшті-күшті брейнроттар шығып жатса, если что деген асып жіберетін да. Админ Blocks шығарды ана жерде деген, ё-моё, достар, қараңыздаршы. Так, ар жағына қайтадан такон шығару керек, негізі бар ғой, салт дәстүр бойынша. Ой, шығармады ма? Жақсы, ештеңе етпес. Так, короче, Los Lucky Blocks'ты кеттік, ашамыз, достар, кеттік. Арқа, арқа. О, айттым ғой, айттым ғой, ана жақта Los Lucky Blocks'ты қайтадан шығарды, әне көрдіңдер ғой. Так, көреміз, қандай брейнрот түседі екен. О, мынау, ой, достар, таста, отказ, отказ, достар, отказ, ё-моё. Ой, мынау шаян деген жаман ғой. Так, лава Lucky Blocks дейді. Так, а, міне, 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 анда лава ғой да, мынау. Чё там, лава брейнрот шығаратын сияқты. Е, шаян, кетші бар, менің үйімде, ё-моё, не істеп жүрсің сен вообще? Так, менің үйімде не істеп жүрсің, мынау тупой? Ё-моё, кеттік ал, 250 миллиондық, біздің лава Lucky Blocks'ымызды аштық. Сосын, сосын, сосын. Ей, осы Тортос? Блин, мынау неғып түсе береді маған деген? Ё-моё, достар, неге түсе береді осы брейнрот деген маған деген, чё там опасный бар ғой. Так, 12 секунд қалыпты, блин, 12 секунд. Так, 40 минут spawned already дейді. Так, о, мынандай Лос Бамбитос түсе берді ау. Лосты аштың не, Лос Админсті аштың не, кәдімгі админді аштың не, бәрібір ғой, бұларға Лос Бамбитосты шығара береді ғой, достар, өздеріңіз білетіндей. Так, бізде Сэмми шықты, ой, өзім шыға бердім ау деймін. Так, енді 10 икс қосып жүрген жоқ та әлі. Ой, құрсын. 10 икс қосса, ойбай, секреттер кәдімгідей атат шығар, Старберри шығатын шығар десек, қайда бұл деген? Старберри дегеннің вообще көрген де жоқпыз десек, мына жақта так қайтадан брейнрот алып келе жатыр. Мынау деген банду, банду деген алып келе жатыр, жаңағы бар ғой, соны алып келе жатыр. О, мына деген бір секрет алып келе ма десек, а, мынау жаңадан шыққан брейнроттарды, короче, артына салып алып келеді екен. Қараңдаршы, андай тренд бар еді ғой, соны, короче, соған арнап істеген ғой. Мынау Индонезияда болған жарыс қой. Так, иә, короче, білесіңдер ғой, ана Индонезияда жарыс бар ғой, кемемен жарысатын, на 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 деп өйстіп шығады ғой, сол дәл содағы брейнрот қой, короче, сол соны шығарған ғой брейнрот етіп. А, не не деп, не деп кеттік өзі? Маған бар ғой, бір жестко брейнрот керек болып тұр бар ғой. Лос Тортос шықты, енді лава түрі шықты, бір андай, мына жерде деген бір күшті күшті брейнрот шыққанда, бір әдемі секреттен ба да, достар, ё-моё. Так, бізде few minutes дейді, every fuse дейді, skip fuse дейді. Так, фьюзға кірейікші. Ал қайсысы, мына фьюз ба, мынау ма? Так, ал кірдік. Ал не болды? Мынаған төрт брейнротымызды салып көреміз ба, достар, айтыңыздаршы? Ё-моё, төрт брейнрот салып көреміз ба? Если бірдеңе шығып жатса, көрейік. Ал так, одан шықпайтын сияқты бар ғой, менің ойымша, қатты шықпайтын секілді. Чё-то күдіктеніп тұрмын, достар, өз басым бар ғой. Так, один дин шығарды, 15 ақ миллион ғой мынау деген. Блин, мынау кезінде күшті болып көрінетін еді, енді қазір деген болский болып қалған ғой бұл брейнроттар деген. Так, күшті кездер еді негізі, сол кездер бар ғой. Так, бізде good luck getting rank. Breakfast Ball Presents дейді. Так, бір мынаған фьюзге салсам ба екен, достар, салмасам ба екен, а? Так, короче, достар, бізде пока что әдемі әдемі брейнроттар шықпай жатыр. Че-то барлығы еще мына жақта кетіп жатыр, прикиньте, қараңдаршы. А, бізде қараңдар, бір брейнрот шығып жатыр. Ол че за брейнрот? Ой, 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 мынау ма? Ой, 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 тастақ құрсын. Кет бар, бәлесінен аулақ дейсің ғой. Е, такси күтетіңдерші. Біз деген мына брейнроттарды если алдық қой енді. Алған соң осыларды так фьюзге салып көрсек не болады екен? Прикиньте, салып көрейікші қайсы. Мынадан бастап салып көрейік, Лос Тортустан бастап апарайықшы осы Лос Тортуста. О, бізде Сэммидің өзі шықты, қараңдар, әдеттегідей. Так, хоп, Лос Тортус салдым ал. Чеклитера бізде қосылған ғой да? Е, ма, базар жоқ, чеклитера қосылған. Значит, біз оған беру үшін, как күтесіңдер, Ботатиноны апаруымыз керек. Ботатинодан кейін, так, мына секретный емес та, өзіміз білетіндей. Хоп деп мынаны апарамыз. Так, хоп, чеклитера пайызы кетпеді ғой да. Все, чеклитера, значит, қымбат болып тұр ғой да, достар, ойлаңыздаршы. Так, енді қандай брейнроттарымды апарсам болады мен деген. Көрейікші, достар, қайсысы мына жаққа барып көрейік. Бізде Лас Фагитос Сатурнитас бар. Кәдімгі Тортусты апарып көрейікші, қай жақта, мына жақта деген бар ғой. Кәдімгі Тортусты апарып көрейік. Сосын Комбинационсты апарып көрейік, достар. Мүмкін енді шығып қалуы мүмкін ғой. Енді бисеклитера, чеклитера, бисеклитера шығып қалуы мүмкін. Енді көреміз ал, достар, қараңыздаршы. Так, Тортугини Дракофутиниді салған болатынбыз. И мына жақта Комбинационс бар, там соны салып жібереміз. Короче, чики пики болады деген ойдамын, если что. Көреміз ал, достар. Ё-моё, 12 удача қайтадан қосқанда бірақ әдемі. Ей, мынауың деген жынды ма, ей, мен ұрған іс қуады екен ғой, ё. Так, ана жақта боски брейнрот шығып жатыр, достар, өздеріңіз білетіндей, короче айтқанда. Так, мына шаяндар деген нервыма тиіп тұр бар ғой. Ойыннан шығарып тастайын ба шаяндарды? Хоп, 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 Комбинационса қайтадан апарамыз, достар, бізде деген. Так, көрейік, апарып көрейік енді қандай брейнрот шығады екен, ё-моё. Так, хоп, апардық, апардық. Ал кетті, 157 миллион кетті, достар, блин. 157 миллион кетті. Мынау деген қазір 5 минутта шығарып береді еще деген бізге бар ғой брейнротты. Так, бамбу бамбу сахур деген надоел енді мынау деген. Бұрынғы тук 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 сахурымыз сағындым осы, қайтарыңдаршы соны. Шимпанзини бананини тун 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 сахур. Мынау енді, блин, бізге деген ана күшті брейнрот берсе деген. Лас Лаки Блок шықты, прикиньте. Кеттік ал, алып алайық, алып алайық Лас Лаки Блоксты, алып алайық. Так, админ Блоксты шығарған болатын. Оп, болды, достар, көрдіңдер ғой, барлығын алдық. Енді барлығын ашамыз қазір, екеуін де ашатын боламыз. Так, Кенди, Кендидің негізі бар ғой бізге көбінесе андай Лос Мобилис деппін ғой, ё-моё, тіліме уже салып тұр ғой, ё-моё, Лос Мобилис түсетін сияқты че-то бар ғой. Негізі осындай кезде Кендиден бізде, так, фьюз таймер дейді. Осындай кезде бізде деген бар ғой лос зат түсу керек, лос комбинационстың, комбинационс па, қалай еді, сол түсу керек. Так, қане? Ой, ай, достар, қараңдар, қараңдар, бізде деген Лос Мобили шықты. Ема, достар, блин, Лос Мобили шықты, достар, бізде. Ё-моё, мынау жестко береді ғой, достар, қараңыздаршы, Лос Мобили шықты бізде. Так, машинадан Лос Мобили шықты, прикиньте. Көрейік енді. Ана мыналарды ашып көрейікші, қайсысы? Лаки Блок қайда менің төбеде ма, не? А, иә, прикиньте, төбеде екен, төбе деген. Хоп, ана жақта семья қайтадан шығып жатыр, ё-моё, ерінбейтін семья екен. Так, көреміз ал, қа че за брейнрот? Ой, мына жақта деген так, боски түсіп жатыр. Так, мынаны ашамыз. Так, опа, хоппа, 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 кетті, кетті, кетті ал. О, мынау, ой, кетші ар, лоста типиктакос, құршы, өтініш, жыныма тиіп тұрсың бар ғой. Шығып кетші бар, шығып кетші, шығып кетші, есіктен шығып кетші десең, ё. Так, енді бізге Лос Мобилис түсті, прикиньте, Лос Мобилис. Бұл енді біздің неше Лос Мобилис, неше рет қолымызға тиді өзі бар ғой? 5-6 рет тиді ау деймін қолымызға. 5 рет біздің базамызда болды ау деймін осы Лос Мобилис бар ғой. Так, енді бір қайтадан Лос Мобилис керек бізге. Е, осы Лос Мобилистің өзін салып көрсек не болады екен, а? Так, хоп, мынаны ұрамыз. О, мынадан енді күшті брейнрот шығып кетсе, жақсы болатын еді. 6 икс удача қосыпты біздерге Сэмми. Рахмет, рахмет, Сэмми. Короче айтқанда, хоп, мынаны ұрамыз қайтадан. Мәссаған, ұра беру керек бар ғой. Так, ұра берсең, өзіңе жақсы дейді ғой. Хоп, мә, так, так. О, мынау деген қай жаққа кетті? Ё-моё. Так, ұрып жатырық, ұрып жатырық. Мынау деген че-то, мә, енді все болған шығар деймін да. Иә, достар, қараңыздаршы. Так, төбеде бірдеңе болып жатыр. А, ол мута. Так, фьюзик скипет дейді. Короче, фьюзға қайтадан брейнроттар салу керек бізге деген, чтобы андай мықты мықты брейнроттарды ала беру үшін да. Так, сондықтан қазір мен лос тортусымды қайтадан саламын, достар, лос тортусымды, чтобы қазір қайтадан секреттерді салатын боламын, чтобы қазір брейнроттар шығу үшін. Блин, мыналар ұра беретін де, шаяндар бар ғой, жыныма тиіп тұр вообще. Так, мына метеориттерге соғысып қалмайық. Хопа, хопа, салайық кәдімгі өз күшімізбен әдемісінен. Так, кеттік. Ал төбеде глупперини бар ма еді? Сондай еді ғой. Так, лос, бізде лос секреттер, а, ема, лаки блокстарды шығарған болатын. Енді одан да күшті бір шығып кетсе, жақсы болатын еді, достар, қараңыздаршы. Так, бізде тако, тако, тако шығарып жатыр. Тако қатты керек емес негізі бар ғой. Сонда да алып қоя берейік, достар. Керек болып қалар мүмкін, қазір секрет шығып қалар мүмкін. Короче, хоп, төбеге көтерілеміз. Бізде деген фьюзик машинда көп шанс беріп жатыр мына жақта бар ғой брейнротты алуға. Так, қайсысы жаңағы? Мына секретті салайық. Мына секрет че-то нормальный сияқты бар ғой. Глупперини деген секрет че то осы жақсы сияқты. Қазір салып көрейік фьюз машинға қайтадан. Бізге, мысалы, лос мобилис түсіп кетуі мүмкін ғой бізге деген, кәдімгідей күшті етіп та. Так, енді ендігі мәселе, мынаны салып көрейін ба? Кеттік, мынаны да саламыз. Кеттік, достар. Ё-моё, бәрібір ғой. Короче айтқанда, сала береміз, сала береміз. Күшті бір түсемін дегенше сала береміз. Короче, жоп жоп сахур дейді. Фу, жоп жоп сахур. Е, бірақ қазір маған керек болады ғой да. Жоп жоп сахур жақсы болды ғой. Ё-моё, жоп жоп сахур шығарса деген бар ғой. Так, кетті. Ал мынау да кетті. Так, жоп жоп сахур шықты ма? Ана жақта әлі шықпапты да. Хоп, о, мынау деген 2 миллион, 2,5 миллион беретін брейнрот түсті. Мынаны салғым келіп тұр, достар, әттең, бірақ короче, сала алмаймын. Себебі бұл сіздерге ойнатылып қойған болатын. Бүгін негізі жеңімпаз анықтап, ертең беру керек болып тұр бар ғой ивенттің кезінде. Хоп, мынаны салдық. Так, төртіншісі. О, төрт, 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 төрт. Жақсы болды мынау деген бар ғой, бәрі секреттер істедік. Так, бізде секрет брейнрот шықты. Че за секрет? А, жоп жоп сахур ғой да. Все, жоп жоп сахур, қош келдің біздің ортаға деп қоясың ғой. Короче, так, хоп деп мына жаққа қоямыз да, мә деп ұра береміз мынаны деген. Так, ой, болды ма, не? О, мынауың деген, ой. Так, грайпус дейді. О, о, бізде грайпус шығарды, прикиньте. Так, кеттік, секреттерді алып алайықшы бар ғой. Қазір деген грайпусты аламыз. Әлі деген қайтадан төрт секрет саламын деген ойда отырмын бар ғой. Так, көреміз. Ал мынау деген ветма че то әлі дайындап бітіре алмай жатыр бізде деген. Хоп, ё-моё, жестко брейнрот шығару керек бар ғой. Енді қайтадан шығарса, достар, қайтадан күшті болып қаламын ғой мен деген. Екі секрет керек бізге деген бар ғой. Так, мынау неше? 8 икс удача ма или алты ма? Так, бізге 8 икс 10 икс удачаны қайтадан қосты Сэмми бізде. Ё-моё, достар, 8 икспен қоса қосты ғой. Ё-моё, енді қайта секрет шығу керек негізі бар ғой. Осы кезде бізге вращение берді, достар. Мына жақта бар ғой, вращениені ашып жіберейік. Қайсы? Так, екі вращение беріпті әдемісінен. Хоп, так, 275 000 түсті. Ана жақта трипа тропа тропа трипи келе жатыр екен. 275 000, ой, дәм болсын ғой бұл деген. Так, енді бізге керек зат. Так, біз не алдық жаңа? Сэмми призвал свой базу дейді. Так, мына жақта секреттерді алып алайық, қазір қосуға жақсы бар ғой. Так, ана жақта бір секрет шықты ғой. А, жоқ, әлі шықпады ма? Так, а, өзі шықты ана Сэммидің бар ғой. Ана жақта секреттерін алып алайық, дулдулды алып алайық мысалы бар ғой. О, мына біздің базада орын көп екен ғой да. О, мынауың деген, ой, достар, ё-моё, не істедік? А, так, не істедік, не істедік біз деген? Мына жақта деген мыналарды сатып жіберейікші бар ғой. Брейнрот кодтар керек емес бізге деген. Қанша андай заттар болғанмен, қанша ақшасы көп бергенмен, бізге деген секреттер қажет данный момент бар ғой. Себебі қазір келесі секретке салу керек қой бізге деген. Фьюз таймер дейді. Опа, біздің мына жақта брейнротымыз дайын болыпты. Қайсы, көрейік. Ал кеттік. Ал, достар, қандай брейнрот шығарып береді екен бізге? Қайтадан саламыз, достар, қайта саламыз біз деген. Біз жестко брейнрот түсіруіміз керек, қалайда жестко брейнрот түсіруіміз керек. Кеттік, дул дул дулдан бастайық біз деген. Кеттік. Ал, мәссаған, дул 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 дул, нормальный беретін сияқтысың бар ғой сен деген қазір. Дул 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 салдық. Мынаны саламыз да. И одан кейін ана жақтан брейнроттар ұрлап келу керек қайтадан. Так, Семидің базасы 51 минут қалыпты да. Тез тез барып алайық, барып алайық, достар, Семидің базасына. Ё-моё. Так, мына жақта төбеде не бар? Так, төбеде деген клей заттар бар, короче айтқанда, кодтар бар. Бізде брейнрот кодтар бар, достар. Тез тез мына секреттерді алып алайық. Ой, ё-моё, ұшып жүргенше. Блин, 30 секунд қалды бізде. Бізде деген, ай, ё-моё, так, хоп, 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 қайтадан жүгіреміз, қайтадан жүгіреміз, достар. Мынаны алып үлгеру керек болып тұр ғой бізге деген бар ғой. Хоп, алдық ал. Ё-моё, кеттік, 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 кеттік. Тез тез енді апарып тастау керек өзіміздің базамызға бар ғой. Хоп, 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 апардық. Енді кетті. Так, мынау фьюз машинада бізде келесі брейнротқа да клуб берейін енді. Хоп, фьюзинг скип ет дейді, скип ет деді бізге. Так, апарып жатырық қой, уже деген үшіншісіне апарып жатырық. Біріншісінде әдемі бітті, өздеріңіз білетіндей әдемі брейнрот түсті. Так, кеттік ал, төбеге кеттік. Жоп жоп сахурды апарып тастаймыз мына жақтан деген бар ғой. Жоп жоп сахурды тез тез апарып тастамасақ, а то деген қазір Семи че-то бізге бір брейнрот пландастырып отырған сияқты бар ғой. Көрейік ал. Хоп, салдық. Мінекей қайтадан 6%-ға, ё-моё, жестко брейнрот түсіп кетсе, рака бей секрет ера түсіп кетсе, жестко қуанып қалатын едім мен деген. Так, Райник такос дейді, таколат кәдімгі пытырлатып шығаратын сияқты бар ғой қазір. Бізде мына жақта ашатын зат бар ма? Если что, ашып жіберейік. Так, тако бар екен ғой да бізде. Айтқандай, таконы ашып жіберейік. Ё-моё, так, таконы ашып жіберейік. Бізде екі мутацияға ұшырапты. Тако тако мутациясына ұшырапты. Ана жақта бар ғой, бізге секрет брейнрот шығарып жатыр. Ой, мынау деген. Так, мынаны затты тығып жіберейік, короче айтқанда. Так, сатып жіберейік, достар. Секрет брейнрот шығарып жатыр ана жақта. Так, короче, секрет брейнротты алып аламыз. Так, мынау 1,7 миллион бере ма? Кеттік, хоп, алып алайық, хоп. Ей, қайсы салды ана? Хоп, бәсе, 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 достар. Ё-моё, түсінбей қалған соң ғой кәдімгідей. Мына жақта, так, бізде қайтадан сыйлықтар бар екен, прикиньте, көрейік ал. Сыйлықтардың қандай сыйлықтары бар екен? О, мынау түсіп кеткенше. Так, хоп, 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 хоп. Чё за сыйлықтар бар екен мына жақта? Ашамыз, ашамыз, ашамыз. Хоп, ей, ей, ана жақта бір брейнрот шыққан, прикиньте. Так, қайсы, қандай брейнрот мынау? Мәссаған, парикмахер еді ғой да мынау. Ё-бай, тілін, ой, ё-моё, атын ұмытып қалдым, достар. Так, хоп, мынаны ашып жіберейік, қайсы. Нормально брейнрот түсіп жатса, тағы деген. Ой, нормально брейнрот түсе ма десек, ой, ё-моё. Так, короче, біздің ведьмамыз әлі брейнротымыз дайындамады да. Индонезия good luck getting the. Так, короче, бізге 1%-ақ брейнротты беру керек бар ғой қазір. Әлі күтіп жатырмын, 1% шансы бар. Так, аура оригини бум дейді. Чё-то, чё-то бір жестко брейнрот айтып жатқан сияқты бар ғой бізге. Мынау 3 минутта дайындап беретін еді, негізі бар ғой, тез тез дайындап берсе жақсы болатын еді. Так, ой, ё-моё, ана артына деген секрет салып келе жатқан шығар десем, артына қайта ұшып брейнрот код салып келе жатыр ғой, ё-моё. Так, короче, так, короче, короче, бізде қайсыларды салдық? Жаңа деген дул дул дулды салдық, нормальный, так. Одан кейін мына дракон салдық, блудский, глуппериниді салдық. И одан кейін жоп жоп салдық та. Біздің ана брейнроттарымыз да мықты ма ол деген мына түске, мынаны түсірген кездегі. Так, негізі бар ғой, мықты болу керек, себебі фьюз таймер, достар, кеттік ал. Мынаны ашамыз, достар, мынау енді мықты брейнрот түсу керек, достар. Сөзім жоқ бар ғой, мынаған сөзім жоқ. Так, бізге 1%-ақ брейнротты түсіремін деп жатыр. Енді түсірсінші, ё-моё, не істеп отыр бізге деген. 1% түсіремін, түсіремін деп сөз беріп түсірмей жатыр ғой. Так, мынаны салсақ қайда, қалай, ұйқыман, достар, кеттік. Келесі секреттерін сала берейік. Бізге деген пока что қатты керек емес бар ғой, мына секреттерін салу керек болып тұр ғой, ё-моё. Так, қайтара саламыз, достар. Ботатино аура, Ботатино аура рейд мынау емес па ол деген аура деп, ойбай, жаңа жыртылып жатыр еді ғой 1%-лық деп. Нубини пицца дейді салып жіберейін ба? Еще одан, короче, андай зат түсіріп алсам, секреттерін түсіріп алсам, ё-моё. Так, бізде секрет қалмады ау деймін да. Ай, жоқ, екі секрет бар екен бізде. Лос Лаки Блокс шықты бізде. Лос Лаки Блокс алып алайық қазір деген. Так, бізде Лаки Блоктың өзі шықты. Так, секрет Лаки Блокс шықты. Секрет Лаки Блокс. Хоп, мынаған если орын болса алып аламыз, кеттік ал. Так, о, достар, бізге секрет лаки блокс шыққан болатын. Так, галакси, галакси, галакси. Бізге галаксиге жестко брейнрот түсу керек. Так, көреміз ал. Кеттік. Галакси аштық, достар, атымен блокс аштық. О, мына оркалериктус деген бәле болды ау. Так, короче, бізге бар ғой, вроде бір жестко брейнрот түсіру керек секілді қазір деген. Там күтетіңдерші, мынада төртінші брейнрот керек керек болып тұр да. Мынаны ашайық, короче айтқанда, билеп тұрып ашамыз ғой. Е, мынау биді жіберіп жатыр ғой кәдімгідей. Так, о, мынау түсті. Так, мынаны сатып жіберейік, қатты керек емес бар ғой мынау деген. Так, хоп, саттық. Оркалероны салып көрейік енді. Галакси Оркалеродан бір жақсы брейнрот түсіп қалатын шығар да. Бізде секрет лаки блокс бар екен. Ой, әдемі секрет болса. Так, қандай брейнротты салдық біз деген? Ой, ей, ей, брейнрот код болып брейнрот кетіп қалған ба, не? Ой, ё-моё. Так, үш эвелидон бар екен, прикиньте, эвелидон, достар, ойлаңдаршы, эвелидон. Так, біз енді анау қалай қашаннан бері брейнрот код болып кеткен мынау достар, оркалерит дос дегеніміз. Так, мына төбеде тек брейнрот. Так, шимпанзини бананини бомбомини гузини дейді. Ой, рахмет, рахмет деп қоясың. Так, ё-моё, ай, ой, мына жақта деген секрет қалмаған ғой. О, міне, мына жақта бар екен секрет деген лаки блокс негіз. Короче, бізде келесі лаки блокстарды шығарады екен келесі обновлениеде, кәдімгі админ абьюз болатын секілді бар ғой, короче. Так, мынаны салдық ал. Хоп, салдық. Енді не істейді екен бізге? Так, қараңдар, біз грайпус медузы салдық, боатито аура тито салдық, боатито аура титодан екеуін салдық еще. И сосын мынау вутрино скелетино дегенді салған болатынбыз. Енді ашып көреміз. For Halloween дейді. Так, чоза, чоза брейнрот шығарайын деп жатыр бізге деген. Хоп, райно тостаурино, райно тостаурино не шешеді дейсің бізде деген? Ештеңе шешпейді ол деген, ботский ғой, ё. Так, бізде мынаны вроде сатып жіберсек те болады бар ғой, ё. Нормально енді болады, жалпы болады енді деп қоясың, короче. Так, достар, смело лайктарды басып отырыңдар, сіздер үшін деген видео түсіріп жатырмын. Давайте, сіздер де мен үшін деген лайктарыңызды басып кетіңіздер әрқайын. Так, бізде да нарыңдар, бізде мынандай сыйлық шыққан. Қайта сыйлық аша берейікші, болса бірдеңе беріп қалатын сияқты ғой. Мына сыйлықтан бірдеңе беріп қалатын секілді. Хоп, ой, мынау төбеге шығу керек қой. Хоп, астыға түсейік. Хоп, фьюз таймер ашылды бізде. Так, фьюз таймер ашылған болатын. Короче, астыға түсейік, мына жақтан мінеміз, короче, ана соңғысын ашу үшін. Соңғысында брейнрот бермейтін бітті. Кеттік ал. Хоп, мынаны ашып көрейік. Ой, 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 ой дейді. Ой, достар, бір түрлі зат түсті. Кеттік ал, мынаны ашып көреміз. Мынадан секрет шықпаса, білмеймін ал енді. Не мынау, достар? Блин, не мынау, достар? Мен медузаны құрттым ғой бұл үшін, ё-моё, достар, блин. Мынау біздің соңғы, по идее, мутация шығарып жатқан сияқты бар ғой, соңғысын шығарып жатыр мына жақта бар ғой. Ё-моё, достар, бір әдемі бір шығамыз деп, қайдағы жоқ, бізге деген мынаны берді ғой. О, міне, парикмахерлер шықты, мінекей, достар, қараңыздаршы, ё. Короче, анан болды, ашпаймын мен бар ғой, мына көңілім. Бірақ мынау бізге лос мобилис шығарып берді ғой. Бірінші рет мен өз қолымнан алып жатырмын лос мобилисті бар ғой, а так былай алмайтын едім көбінесе бар ғой. Так, енді трипи тропа тропа трипи шығарған екен мына жаққа. И, короче, бізде мына жақта брейнрот кодтар болып кетіп жатыр ғой. Бізде секрет шыға ма десек, ё. Так, бізде, ей, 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 қараңдар, достар, мына жаңадан шыққан брейнрот секрет еще. Ебану, чё за, чё за? Тек күтетіндер, кішкене мутация ұшырасын, достар. Мутация ұшырамаған да ғой бұл деген. Еба, достар, қараңдар, алып аламыз. Ой, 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 бізде деген ұшырып жүріп жатыр мына жақта бар ғой. Тез, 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 тез барсайшы, ё-моё, тұрсайшы, персонажым, ё-моё. Так, ема, достар, қараңыздаршы, бізде секрет мынау деген, жаңадан шыққан секрет. Так, алып алдық, достар, ё-моё. Мутацияға ұшырашы, ё-моё, мутацияға ұшырашы, блин, блин, ұшырашы, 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 блин, ұшырасайшы. О, мынау деген мутацияға ұшырамады. Так, бірде бір мутация болған жоқ, бірақ сонда да хурикини бум дейді. Короче айтқанда, бізде андай өзінің темпімен айтты ба, хурикини бум деп, короче. Так, бізде тако мен мынау не зат, мынау қалай еді, ё, мына атын ұмытып тұрмын бар ғой, рейнбоу еді, қалай еді, соны, короче, соны ашатын боламыз. Соған ұшырап, мутациясы ұшыраған админ блоксты, короче айтқанда. Кеттік ал, осы админ блоксты аштық. Так. Индонезия ивент дейді, ұнады ма дейді, короче. Маған ұнады, че там сендерге ше деп сұрап жатыр бізде. Так, не түсті? О, туң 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 сахур түскен болатын. Так, ана жақта лостарды көп алу керек бар ғой негізі. Негізі лостарды көп алу керек, бірақ енді көреміз ал. Так, мынау кішкене мутацияға ұшырасын мына бауырым. Мына бауырым мутацияға ұшыраса жақсы болатын еді көп. Негізі жақсы шығарып тұр да бізге лос лаки блокс деген заттарды. Негізі әдемі шығарып тұр бар ғой. Ұшырасын, ұшырасын, ұшырасай бауырым. Ай, ұшырасай. Ай, ұшырасай, короче. Ё-моё, не істеп отырмын мынау деген. Ұшыра, ұшыра, ұшыра. Так, ұшырамаса, короче, сен алып алайын, мына жақта сатып алайын. Все, болды. Мутация тек бір ғана мутацияға ұшырады. Тако деген мутацияға. Болды, бізге тек мынаны ашып жіберейік. Хоп, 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 ашып жібереміз, короче, айтқанда. Мынадан 80 түссе бар ғой, ё, Сэмми, рахмет деймін ғой саған. Деп айтайын деп жатыр едім, негізі 80 түскенде бар ғой, құр бар. Бізге мынау жаңадан брейнроттарды беріп жатқан Сэммиге мыңда бір алғыс, достар, мыңда бір алғыс. Короче, бізде мына жақта секрет лаки блогымыз бар еще деген. Там күшті, так, хоп деп тұрайыншы. Надоел, енді лос достар бар ғой. Надоел, жыныма тиіп жатыр уже бар ғой, нервтен кетемін қазір бар ғой. Мына жақта қайта сыйлықтар шығарды, достар, кеттік сыйлықтарды алып кетейік, өзіміз салып тастаймыз бойынша. Хоп, хоп, хоп. Ой, мына жақтан, блин, мына жақта да қайта түсіп жүру керек қой бізге деген. Ой, мына жақта секіре салғаным ғой. Фотосинтив дейді, ability. Так, бізге бір күшті брейнрот шығарғанда әдемі кететін еді. Бір әдемісінен кететін еді, негізі бар ғой, күшті бір брейнрот шығарғанда бір ОГГ ма деп қоямын да, СМИ да. ОГГ ма деп қоямын да, СМИ бауырым. Так, бізде соңғы рет шығу керек енді бар ғой, мынадан кейін қайтадан шықса білмедім ал. Ё-моё, так, шықты қайтадан, СМИ қайтадан шықты бізде деген. Бұл жолы точно бізде ОГГ-ны шығару керек, достар. Видеоның соңына дейін көріп тастайық та, ойти смело ғой. Так, так, мынау әдемі беріп тұр бар ғой, мына бірақ ақшасы көрінбейді екен өкінішке орай. Мынаны енді, достар, қалай жалпы сіздерге деген жестко ма тема ғой бір хулигини бум дейді, короче айтқанда бізді. Так, мына жақта индексте нешеуін толтырып тастадық уже деген. Так, 118 брейнротымыз бар екен уже бізде деген. Ну, нормально енді, күшті, күшті ғой кәдімгідей. Так, бізде енді бір жақсы брейнрот шығарады деген үміттемін, достар. Қалай болады екен енді? Лос Мобилис алдық қой, зато біз Лос Мобилис. Так, 150 миллион спаунет бар, бар дейді. Так, че-то 150 миллиондық брейнрот шығарайын деп жатқан секілді, достар. Либо 150 миллион секундына беретін брейнрот шығарады. Типа, мынандай жерде тұрады ғой, міне, мынау 1,5 деп тұр ғой, мынау. Бірақ қазір бізге 16 миллион береді. Вот сондайдың 105 түрін береді, короче, 105 миллион, 115 миллион секундта беретін деп жазылып тұратын. Ол дегеніміз бізде примерно бір жарым б секундта береді ғой. Вот, вот, енді кішкене бұл ойынды қатты түсініп бастаған сияқтымыз бар ғой, че-то. Ей, өзім ойынды бұрыннан түсінбейтінмін негізі. Өзім енді түсініп жатырмын өзім шығарған ойынымды. Ей, бір әдемі зат шықсайшы, шықсайшы, ё-моё, не жыныма тиіп тұрсың сен, Сэмми, ё-моё. Так, о, мынау, о, мынау деген бір жестко бір рет шыға ма десек, и айтқандай бұның уақытын ауыстырған ғой, достар, бізге 6:00-ге. Ё-моё, достар, бізге 6-ға қойғанша ол Сэммидің уақыты деген, блин, бір андай 12-де болмайтын ба еді негізі деген обновление деген зат сондай. Так, біздің деген че-то түсінбедім, бұл Сэммиде бар ғой. Бізде 4 секрет бар ма, достар? Соңғы рет біз деген ана жерге қойып тастасақ. Так, мынау бірінші секрет бар мысалы да, примерно. Мынау екінші секрет. Так, мынаны салсақ бар ғой, құритын сияқтымыз вроде. Мынаны салмай қояйық, жақсы. Жақсы, мынаны салмай қояйық. Қайтадан 4 секрет керек қой бізге бірақ. Так, мынау бар, бір де бес. Ой, қатты көп жоқ екен да. Со, early дейді. Next update. Так, бізде 3-ке қояйын деп тұр ба? 3 болмай, yes. Next. Бізге типа обновление деп тұр ғой, бірақ бұл жерде ивент емес қой. Значит, бізде келесі обновление обед 3-те бола ма, либо түнгі 3-те бола ма, жігіттер? Halloween Planet. Иә, достар, келесі уже обновление айтып жатыр. Monster деп жатыр. Blocks, так, блок дейді. Spooky блок дейді. Spooky блок? Чё за ол? Чё за зат? Достар, ойлаңыздаршы, қандай? Ё-моё, түсінбедім. Қатты, достар, ойбай дейтін не брейнрот. Бізде деген ивент болған жоқ, бірақ, ну, нормальный енді болады екен. Бірақ керемет өтті десек те болады, достар, өте жақсы деңгейде өтті. СМБ-ге көп көп рахмет, сіздерге де көп көп рахмет, что сіздер деген осы кезге дейін видеоны көріп отырсыздар. Кейбіреулеріңіз уже деген брейнротқа қазір қатысып жатқан сияқтысыздар. Короче, көп зат енді алып үлгердік десек те болады. Ойлаңдаршы, секреттерді көп алдық бар ғой осы видеода. Жақсы болды өте қатты. Біз жаңа брейнроттармен танысып үлгердік там. Өте керемет видео болды мен үшін. Сіздерге көп көп рахмет. Короче, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп жатқандарыңызға. Пока, пока, чао! Келесі видеоларда көріскенше, келесі ивенттерде көріскенше. Короче, давайте арнаға жазыламыз, достар. 7000 подписчикке көп көп рахмет сіздерге. 7000 подписчикке, енді бірге 8000 подписчикке қол жеткізейік, давайте. Менің ойымша бар ғой, 8000 подписчикке, и осы сөзімді жаттап алыңдар, бес бір аптадан кейін жетеміз ау деймін осы 8000 подписчикке. Келесі обновлениеде сіздерге айтып отырамын ғой, достар. Давайте, сіздерге көп рахмет 8000 подписчикке деп. Давайте, достар, барлығымыз тіркелейік, барлығымыз. Осы мақсат, біздің мақсат 8000 подписчикке жету. Давайте.